Саламатсыздар ма оқушылар? Сіздерге мұғалімдеріңіз геометрия сабағынан БЖБ берді. 7 сынып геометрия БЖБ 490. Екі нұсқада еді. Бірінші нұсқаны көріп тұрсыздар. Экранда көрсетіліп тұр. 3 сұрақтан құрастырылған. Жалпы 9 балл. Бірінші сұрағымыз бірінші есеп 2 балл. Екінші есеп 3 балл. Үшінші есеп 4 балдан беріледі екен. Жалпы 9 балл. Екінші нұсқада тура сондай, тек қана сандары өзгеше. Біз қазір тағы да бір нұсқа өзім құрастырып, үшінші нұсқа ретінде соны шығарып көрсететін боламыз сіздерге. Соған қарап, сіздер өзіңіздің нұсқаңызды орындайсыз. Біз бастамас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, достарыңызды шақыруды ұмытпаңыз. Ендеше біз бастаймыз. Бірінші сұрақ. Қай суретте шеңберге жүргізілген қиюшы мен хорда бейнеленген? Қиюшы бізде белгілі А нұсқасында тұр, қиып өткен. Ал Б нұсқасында ол жанап өтті, түзу шеңберді. С нұсқасындағы ол хорда, яғни шеңбердің екі нүктесін қосатын кезінде хорда деп аталады. Д нұсқасында тұрған ол шеңберді қимай тұр, әрі жанама емес, хорда да емес. Сонда С және А нұсқасындағы бізде жауап. А, С деген бізде қазір жауапты 3. Яғни үшінші сұрақта белгілейміз. Осылай болады екен. Барлығында осы. Сіздерде қазір 2 балл уже бар. Екінші сұрағымыз, мен өзгерттім сандарын. Қазір сіздерге көрсетемін. Бірінші шеңбердің диаметрі 4 см, ал екінші шеңбердің диаметрі 9 см. Егер екі шеңбердің центрлерінің арақашықтығы 6 см болса, олардың неше ортақ нүктесі бар дейді. Сіздер берілгені, шешуі, талдау деп шығарасыздар. Мен қысқаша бет жазып қояйын. Бірінші центрлерін белгілеп алайық. Екі нүктенің, ол сызба. Центрлерінің арақашықтығы бізде қанша? 6 см. Центрлерінің арақашықтығы бізде 6 см береді. Міне. Енді бірінші шеңбердің диаметр 4 см. Егер де диаметр 4 болса, мынау диаметр бірінші шеңбер. Онда оның радиусы 2 болады. Өйткені радиусымыз диаметрді 2-ге бөлгенге тең. 2 болатын болса, мына жерден бір шеңбер мен сызамын. Бір шеңбер сызамын мына жерден. Бұның радиусы қаншаға тең? 2-ге тең. Мұны аралық қанша екенін білесіздер. Бұл аралық 4. Ал екінші шеңбердің диаметрі 9. Екінші шеңбердің диаметрі 9. Сәйкесінше оның радиусы 4,5 болады. 4,5 болады. Дұрыс қой. Яғни 4,5. Мына жерге дейін 4 еді өз. 4,5, яғни мына жерден қайтады. Енді шамалы үлкендеу болады. 4,5 см болатын. Бізде не болады? Шеңбер болады. Радиусы 4,5 см. Сұрақ не дейді? Олардың неше ортақ нүктесі бар? Олардың 2 ортақ нүктесі бар. Мынаны біз О1 деп белгілейік. Мынаны О2 деп белгілейік. Нүктелер екеу. А нүктесі және Б нүктесі. Осыны берілгені, шешуі, табу керек, не нәрсені сызба ретінде өзіңіз көрсетіп, мына жердегі сандарды байқайсыз. Солай шығарсаңыз, мұғаліміңіз сізге жақсы баға қояды деп ойлаймын. Келесі сұраққа өтеміз. Үшінші сұрақ. Берілген екі қабырғасы және олардың арасындағы бұрыш бойынша 3 бұрыш салу керек. АБ деген 4 см. АБ 4 см етіп сызамыз. Б-сы 6 см. Б-сы 6 см былай ма білмейміз, бірақ та мына жерден басталады. Но 65 градус. Онда мына жерге біз транспортерді қоямыз. Транспортерді білесіздер ғой. Транспортерді қойып, транспортерден 65 деген градусты тауып аласыздар. 65 деген мына жерде болуы мүмкін.
Сол жерден 65-ті тауып болғаннан кейін B нүктесінен сол 65-ке қарай түзу жүргізесіз. Сол түзуді кейін өлшейсіз. 6 сантиметр болған жерінен тоқтатасыз. Нүкте қойып, С деп белгілейсіз. Сонда Б-сы бізде 6 сантиметр болады. Кейін С мен А-ны қоса саласыз. Сонда үшбұрыш шығады. Яғни бұл АБС үшбұрышының АБ қабырғасы 4, БС қабырғасы 6, ал Б бұрышы 65 градусты береді. Бізге міндетті түрде сызғыш және транспортир керек екен. Түсінікті ма? Осылай сызамыз. Кейбір оқушыларда есеп мынандай болуы да мүмкін. Берілген қабырғасы және оған іргелес жатқан бұрыштары бойынша үшбұрыш салу керек. АБ 8 сантиметрді береді. АБ қабырғасы 8 сантиметр. А бұрышы 35. Транспортирді қоямыз. Транспортирді қойып, 35 градусты тауып аламыз. Транспортир бұлай болады. Бұл жерден 35 градусты тауып алу керек. Жоқ, бұл жер А бұрышы мына жер қоя. Кешірім өтінем. Бұлайынан қоям транспортирді. Транспортирді қойып біткеннен кейін 35 градусты тауып алам. Мына жерде болуы мүмкін 35. Мына жақтағы 35-ті анықтап жүрмеңіздер. Ол доғал бұрыш болып кетеді. 35 градусты тауып, А нүктесінен соған не жүргізем? Түзу жүргізем үлкен. Б нүктесінен 65 градусты тауып аламын. Б нүктесінен 65 градус. Біздің транспортир қазір мынау. Бірінші сызған транспортирімді алам. Оның ортадағы нүктені осы Б нүктесіне апарып 65 градусты тауып аламын. 65 градус мына жерде болуы мүмкін. 65. Соған түзу жүргізем. Б нүктесінен 65-ке түзу жүргізем. Екі түзу қиылысқан жер С нүктесі болады. Яғни үшбұрыштың үшінші төбесі. Яғни АБС бізде үшбұрышымыз шықты. АБ 8 сантиметрге тең, А бұрышы 35 градусты береді, ал Б бұрышы 65 градусты береді. Өте оңай. Осылай шығарсаңыздар, геометриядан 9 бал аласыздар. Түсінікті болса лайк басып, арнаға тіркеліп, достарыңызға WhatsApp пен группаларға таратып жіберіңіздер. Сіздермен бірге болған Әлішер ағайларыңыз сәттілік.